Бүгін Ақжол демократиялық партиясының кезектен тыс съезі өтіп, алдағы президент сайлауына ұсынылатын үміткер таңдалды. Партияда өзін өзі ұсынған 6 адам бар екен. Қызу пікірталас және көпшілік дауыс нәтижесінде саяси науқанға Дания Еспаева қатысады деген шешім қабылданды. Ақжол партиясының кезектен тыс съезіне еліміздің түкпір-түкпірінен 300-ге жуық адам жиналды. Олар өңірдегі 17 филиалдың өкілдері. Күн тәртібінде 3 мәселе қаралды. Біріншісі саяси науқанға қатысу. Делегаттар бұл ұсынысты бір ауыздан қолдап дауыс берді. Келесі ретте сайлау алды бағдарламасының жобасы талқыланды. Басты сұрақ үміткерді нақтылау. Құрметті партияластар, 13 сәуірде өткен пленум бірыңғай кандидат анықтай алмағаны баршаңызға мәлім. Партияның бірқатар үміткерлері бәйгеге түсіп, өз кандидатураларды ұсынып жатыр. Құрылтай ортақ шешімге енді келу қажет. Президиум ұсынысы үміткерлерді тыңдап, талқылауды өткізу. Белгілі болғандай, Ақжол партиясынан президенттікке үміткер 6 адам бар болып шықты. Бәрі де өзін өзі ұсынған. Олар кезекпен сөз сөйлеп, делегаттар алдында өздерінің лайықты үміткер екенін дәлелдеуге тырысты. Сұрақ жауапта болды. Дені қаржы, денсаулық, елдегі әлеуметтік жағдай, құрылыс, зейнетақы жүйесі мен ауылдардың тыныс тіршілігіне қатысты мәселелерді көтерді. Талқылау біткен соң жасырын дауыс беру өткізілді. Мақсат өз ішінен президенттік сайлауға ұсынатын бір үміткерді анықтап алу. Барлық делегат өзі қалаған үміткерге дауыс берді. Қорытындысы келесідей. Кинсел 8 дауыс, Қошмамбетов 11, Рахымбердин 5, Ерубаев 10, Ерғалиев 60, Еспаева 94 дауыс. Дания Еспаева 1961 жылы Ақтөбе өңірінде дүниеге келген. Мамандығы экономист. Банк саласында біраз жыл қызмет етіпті. 2016 жылдан бері парламент мәжілісінің депутаты. Енді Ақжол партиясының атынан президенттік сайлауға үміткерлікке ұсынылып отыр. Осы Ақтөбенің біздің қазақтың батыр қызы Әлия Малдагулова өзі жерлес, өзі маған ұрлас Әлия Малдагулова болады. Сондықтан мен де өзіме ойлағанмын, қазіргі соғыс жоқ, бейбітшілік уақытта біздің Қазақстанның болашағы жарқын болу үшін мен өзім Дания Мадиқызы не істей аламын деп. Сондықтан осы Қазақстан Республикасының президент үміткеріне өзімнің ұсынысымды бердім. Сізге рахмет, қолдасаңыздар. Ал енді Қазақстанның болашағына сенемін. Айта кету керек, Ақжол партиясынан президент үміткерлігіне әйел адамның ұсынылуы бірінші рет. Жалпы, бұл Қазақстанның сайлау тарихында болмаған жағдай. Ердәулет Байдулаев, Айбын Құсанбеков, қорытынды жаңалықтар.